Бүгін мемлекет басшысы Ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышевті қабылдады. Ұлттық банктың былтырғы атқарған жұмысы жайында есеп беріліп, елдегі валюта қаржы нарығының қазіргі ахуалы баяндалды. Елбасы бірқатар экономикалық индикатордың оң қарқынмен өсіп келе жатқанын атап өтті. Инфляция деңгейін төмендету үшін қабылданып жатқан шаралардың тиімділігі туралы мәселеге де тоқталды. Сонымен қатар мемлекет басшысы қолданыстағы заңнамаға бірқатар өзгеріс енгізілгеніне тоқталып, Ұлттық банк тарапынан бұл салаға тиісті бақылау жүргізілуі қажет екенін айтты. Данияр Ақышев мемлекет басшысының жолдауда айтқан қайта өңдеу өнеркәсібін несиелеу жөніндегі тапсырмалардың орындалу барысы туралы әңгімеледі. Бұдан тыс Данияр Ақышев ұлттық валюта бағамының өзгеруіне ықпал ететін факторлар туралы баяндады. Кездесу соңында Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар нақты тапсырма берді. Инфляция 5,3% хорошо. 5,3% деңгейіндегі инфляция бұл жақсы көрсеткіш. Бірақ бұған экономиканың тиімділігінен емес, нарықтағы өтімділік көлемінің қысқаруы есебінен қол жетіп отыр. Ұлттық банк пен үкіметтің бұл бағыттағы жұмысы нашар. Қаражатты айналымнан шығару арқылы инфляцияны одан әрі төмендетуге болады. Бірақ бұл шешімнің экономикаға қалай әсер ететіні белгісіз. Сонымен қатар ұзақ мерзімді несиелердің азайғанын байқауға болады. Сегодня бүгін мемлекет басшысымен кездесу барысында инфляция деңгейіне қатысты мәселе көтерілді. Мемлекет басшысы инфляция көрсеткіші 5,3%-ға жеткеніне тоқталды. Бұл өтімділік көлемі есебінен жүзеге асырылып отырғаны рас. Қазір Ұлттық банк қаржы несие саясатын осы бағытта жүргізіп отыр. Енді үкіметпен бірге қаржыны экономиканы несиелеуге бағыттау жолдарын қарастыруда.